Бағдарлама демеушісі Pro Мебель компаниясы. Сіз үшін жайлы жиһаз. Доброе утро, страна! Доброе утро, дорогие телезрители! С вами в эфире утренняя программа «Арайлы таң» на телеканале ТДК-42. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер! Сіздермен бірге «Арайлы таң» бағдарламасы. Бүгін дүйсенбі 29 сәуір, аптаның басы. Дегенмен сіздер мұңаймаңыздар, күндеріңізге сәттілік! Сегодня 29 апреля, понедельник, и почему-то, Эркебулан, все считают, что понедельник день тяжелый. Я совершенно с этим не согласна. Понедельник – это начало, а оно не может быть и не должно быть плохим, ведь от понедельника зависит все настроение и результаты полностью недели. Я сенмен толықтай келсем, Насия. Бүгін аптаның басы, айдың соңы. Алдағы уақытта бізді мерекелер күтіп тұр, бізді ұлы мереке күтіп тұр. Да, знаешь, сегодня Международный день танца. Это, наверное, мой день, потому что я очень сильно люблю танцевать. Я бы сейчас вместе с танцорами бы где-нибудь достанцевала. Я, Асия, біздің сүйікті телекөрермендерімізде сен сияқты билегенді ұнататын шығар. Және сондай-ақ, бүгін актриса, продюсер Ума Турманның туылған күні. Да, действительно, сегодня много известных личностей родилось, но мне кажется, нам лучше посмотреть нашу рубрику «Хронология» и увидеть весь обзор на 29 апреля. Бригитта Машалаймис. Международный день танца. Праздник, посвященный всем стилям танца, отмечается 29 апреля. Инициирован он в 1982 году Международным советом танца ЮНЕСКО. Дата была предложена педагогом и хореографом Петром Гусевым в память о родившемся в этот день французском балетмейстере, теоретике и реформаторе балета Жан-Жорже Навере, вошедшем в историю как отец современного балета. В 1968 году на экраны вышел фильм Татьяны Леозновой «Три тополя на Плющихе» с Татьяной Дорониной и Олегом Ефремовым в главных ролях. В Москву из деревни продавать домашнюю ветчину приезжает замужняя женщина и мать двоих детей Нюра. И первый, кто ей встречается, неожиданно интеллигентный водитель такси, который должен подвести ее к заловке сестре мужа, живущего возле кафе «Три тополя на Плющихе». Это случайная и очень значимая для обоих встреча сближает прежде незнакомых друг другу людей и заставляет их по-новому посмотреть на свою жизнь. Однако продолжение этого знакомства не случается. В 1988 году представитель сети ресторанов «Макдональдс» объявил о предстоящем открытии своего заведения в Москве. Новое заведение, привычное для Запада, но резко контрастирующее с традиционным советским общепитом, стало настоящей сенсацией для СССР. Чтобы попасть в него, нужно было отстоять несколько часов очереди. В день открытия в ресторане побывало 30 тысяч посетителей, что стало рекордом для сети «Макдональдс». В 2011 году состоялась свадьба Кэтрин Миддлтон и принца Уильяма. Венчание состоялось в Вестминстерском аббатстве в Лондоне, на которую были приглашены 1900 человек, среди которых были близкие друзья, знаменитости и политики. Королева Великобритании Елизаветы II, молодой чете, пожалован титул герцога и герцогини Кембриджских. У нас в городе Уральск открылся коворкинг-центр для молодежи. Бұл деген керемет жаңалық қой. Коворкинг дегеніміз өз мақсатына жету жолында аянбай еңбек ететін тәуелсіз еркін адамдар тобын айтады. Да, коворкинг-центр будет работать с 9 утра до 6 часов вечера. Открытие коворкинг-центра в Уральске при Дворце школьников и молодежи стало настоящим праздником для активистов всех молодежных общественных объединений, а также студентов, у которых масса интересных идей для реализации своих проектов. Я сиясимен толықтай келсем, ал коворкинг орталығы қандай орталығы екен келесі сюжетте. Есіктен қайда оғар дайындамыз, қойын дайындағатын жер жоқ қой. Я әжем не өрмес пен аға сөзім, сол мен жөтпеймісі. Жо, әжем мен есіміз дайындағатын орын керек қой. Қандай жөп? Ха, коворкинг центр қорек, оқушыласын айындағы. Барек. Сонда дайындағы жөн кеттік. Кеттік.
Бұл қаламыздағы жастардың жиі бас қосатын бастау коворкинг орталығы. Мұнда жастарға арналған түрлі мүмкіндіктермен қоса келген жеткіншектерге арнайы жасақталған бөлмелер бар. Бос уақыттарында осында асығатын жастар қатары күн санап артып келеді дейді. Баста коворкинг орталығы жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың облыстық базасындағы орталық болып табылады. Яғни бұл тек қана қалалық деңгейде емес, сонымен қатар 12 ауданның ішінде аталған 9 коворкинг орталығы бар. Қазіргі таңда олар аудан, ауыл жастарына қызмет атқарып жұмыс жасап жатыр. Біздің базамызда тегін курстардың да өткізілуі болып жатыр. Атап айтар болсақ, тіл басқармасымен бірге олардың тарапынан тегін ағылшын тілін үйрету курстар біздің базамызда аптасына 2 рет әртүрлі жастағы жастармен әлеуметтік жаңағы мүмкіндікті қажет ететін студент жастармен келіп осы жерде ағылшын тілін үйренеді. Оған дейін түрік тілі курстары ұйымдастырылды. Мәселен, бұл шабыт залы деп аталатын бөлме. Мұнда жастар жылында рухани жаңғыруды жөн деп санайтын жеткіншектер онлайн, офлайн форматтағы кездесулер, еркін пікір алмасу, дебат, семинар, тренингтерді жиі өткізіп тұрады. Сонымен қатар орталықтағы атамекен жастар алаңы, стартап лабсында бөлмелердің өскелең ұрпаққа бәсекеге қабілетті болып, креативті ойлап, өнерлерін шыңдау үшін тегізер септігі орасан зор. Ал бұл спортты жанына қалайтын жастардың ең сүйікті жері. Себебі кез келген жұмыс уақыты мезетінде келіп жеткіншектер теннис ойнап, физикалық тұрғыдан шынығып алса да болады. Өздеріңіз байқағандай, бұл тынығу бөлмесі. Бұл жерде қала жастары демалып, әлеуметтік желілерге кіріп, ыңғайлы жұп-жұмсақ орында отырып, кітап оқып алса да, тіпті жанына дос құрбыны жинап, сүйікті аспабында ойнап, ән шырқап жанына керемет демалыс сыйласаңыз да болады. Әлемдік тәжірибе бойынша зерттеу жұмыстарының нысандары осындайдан көрінеді. Демек, еліміздегі оқу орындары мен жастар шоғырланатын жерлерге мұндай коворкинг орталықтар көп ашылуы тиіс. Дорогие телезрители, если вы до сих пор не знаете, где можно красиво накраситься, постричься и быть всегда на высоте, то следующий сюжет именно для вас. Вы все это можете сделать в салоне красоты Коко. Я Коко сұлулық салонында қызмет көрсетудің жоғары сапасы қамтылған. Да, а самое главное, вы в салоне можете найти именно своего мастера, который подойдет только для вас. Толығырақ білу үшін келесі сюжетке назар аударыңыздар. Абсолютно каждая женщина хочет хорошо выглядеть. Если вы не знаете, где вас подстригут и покрасят так, как нужно именно вам, стоит посетить студию красоты Коко. Только здесь высококвалифицированные специалисты на высшем уровне предложат вам огромный ассортимент услуг. Стрижка, укладка, окрашивание, прическа. Парикмахер-стилист поможет осуществить ваши самые смелые решения. Маникюр и педикюр, наращивание ногтей. Наши специалисты ногтевого сервиса выполнят любой ваш каприз. Услуги косметолога, уход и массаж лица, коррекция фигуры и уход за телом, а также макияж. Мы находимся по адресу проспект Абулхаирхана, 175, а также вы можете записаться в нашу студию по телефону 8 777 194 16 93, а также 30 33 01. Еркебулан, согласись, что все обожают выходные, а вот понедельники, попросту говоря, недолюбливают. Я сейчас именно толықтай келісем, себебі дүйсенбі аптаның басы, демалыс күндері бітті, бәрі жұмысқа бару керек. Ну а ведь нужно встречать новую неделю с приподнятым настроением, с оптимизмом, чтобы день прошел продуктивно и отлично. Я сейчас шынымен де солай, ал бүгінгі күн қалай өтеді? Біздің келесі айдарымызда. Жұлдыз жорамал айдары. Тоқта. Бұл белгіде туылған адамдар сырт көзге де достыққа да өте бейім бауырмал көрінеді. Кез келген әділетсіздікте бар ынта-шынтасымен шындықты іздеп, білгенімен бөлісіп, қызу талқылаудың көркін келтіруі мүмкін. Торпақ. Бір топ адамның арасынан көп сөйлемейтін адам көрсеңіз, ол торпақ. Онымен жақын араласпайынша сөзге шорқақ адам деп ойлауыңыз мүмкін. Егіздер, сіз үшін әсіресе күннің екінші жартысы табысты болмақ. Алғашқы жарты күнде көп уақытыңызды отбасыңызға арнаңыз. Онымен қоса оқуға, саяхат жасап демалуға көптеген мүмкіндіктер туады. Шаян, жоқтық ұят емес, байлық мұрат емес деп бабаларымыз айтқандай, өзіңізді өмірдегі орныңызды сүйген жарыңызда мақсатыңызды іздеуді жалғастырыңыз. Арыстан, махаббатта жолыңыз болады. Оны бағалай білсеңіз, ол сізді болашақта бақытқа жетелейді. Махаббат пен сәттілік бізбен бірге. Қазір уақытта сізді көптеген жетістіктерге, биік белестерге жетесіз. Бекеш, адамдарға қамқор болуыңыз тиіс. Бүгін көп адам ашуыңызға тиеді. Ондай сәтте сабыр сақтап, үндемегеніңіз жөн. Ертең сол адамдар сізге керек болып қалады.
таразы. Жақын арада сізді ұмытылмас махаббат күтуде. Басыңыз айналып мас болып қаласыз. Өз жұлдызыңызды қолыңыздан шығармай ұстаңыз. Қазір көп адамдар сізді қалай сынауға болады деп ойланып жүр. Сашаян, ойға берілгіш арманшыл жаншылық жандар қатарындасыз. Оған ақылды әрі жұмсақ мінезді жандар ұнайды. Ол үшін сырт келбетіңнің көрікті болып тұрғаны емес, адамдармен әңгімелесе білгендеу маңызды. Мерген, ешкімнен қолдау күтудің қажеті жоқ. Бәрі өзіңіздің қолыңыздан келеді. Ешкімге сенбеңіз. Жұмысыңызда алға басуда, қалтаңыз қалыңдауда. Тауешкі, тауешкілер бақытты. Сүйгенімен бірге, барлық шаруаларыңызды жайнап қойып, сүйіктіңізге көңіл бөліңіз. Ол сізден қолдау күтеді, бірге әсерлі кеш өткізіңіздер. Махаббат айдынында жол жоқ. Суқиғыш, суқиғыштар әлемдегі ең бақытты жандар. Олар сүйе біледі және сүйдіреді. Оларға бәрі қызығады, тамсанады. Олар нәзіктікті, мейірімділікті жақсы көреді. Балықтар. Күннің басы балықтар үшін үйде жөнді жұмыстарын жүргізуге қолайсыз кез. Техникалық жабдықтарға жақсылап қараңыз. Әйтпесе күтпеген жерден тосын сый болуға жаб емес. Күннің ортасына қарай жағдай жақсы жағына қарай өзгереді. Дорогие телезрители, а мы хотим напомнить о том, что спонсором нашей новой кухни-студии является мебельная компания «Промебель» с брендом «Эвита». «Эвита» – сенің арманыңдағы аси. Албы жалғастырамыз, құрметті телекөрермендер. Біздің келесі айдарымыз өте қызықты. Себебі біздің келесі айдарымыз бірден үш сұраққа жауап береді. Да, и это наша рубрика «Когда, зачем и почему». И сегодня мы узнаем все о компьютерной клавиатуре. Я пернетақтаны компьютерді басқару үшін қолданады. Да, знаешь, Еркебулан, клавиатуры бывают разные. А самая распространенная считается классическая, на которой 101 клавиша, 33 из которых это алфавитные и 10 с цифрами и знаками препинаниями. 10 управляющих, а вот остальными, мне кажется, мы даже и не пользуемся. Егер нақтырақ айтатын болсақ, пернетақта компьютерға ақпаратты енгізу үшін қолданылады. Да, ну и сейчас мы разберемся более детально, зачем все-таки нужна компьютерная клавиатура в нашей следующей рубрике. Пернетақта ұғымы осыдан 150 жыл бұрын қалыптасқаны белгілі. Ең алғаш 19-шы ғасырдың ортасында Кристофер Лэд Шолозм дүниеге жазба машинасын әкелді. Ол құрастырған батырма әріптері рет бойынша орналасқан еді. Жылдар жылжыған соң қолданушылар батырма әріптерінің орналасу реті қолайсыз екеніне көздері жетіп, араға 20 жыл салып QWERTY деп аталатын латын графикасынан құралған пернетақтаны қайта құрастырды. Ол бүгінгі таңда қолданылып келеді. Бұл пернетақтадағы бастапқы 6 батырмаға сай QWERTY аталып кеткен. Компьютерлық пернетақтаны құру тарихындағы түбегейлі өзгеріс электрлік жазу машинкелерінің пайда болуымен байланысты. Оларға сыйымдылығы жоғары пернетақта орнатылып, батырмалар басуға ыңғайлары жеңіл бола түсті. Ал қарапайым адамдарға қол жетімді бола түскен пернетақта 1987 жылы қолданысқа берілді. Осыған байланысты ондағы батырма саны 83-тен 101-ге дейін көбейген. Бүгінгі таңға дейін біз осы пернетақтаны қолданып келетініміз ақиқат. Ал біз жалғастырамыз, құрметті телекөрермендер. Мінекі қонақ пен сұхбат айдары да келіп жетті. Бүгін бізде қонақта Мисс Уральск 2019 байқауының қатысушысы Мадина Битимова. Мадина, біздің студияға қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Жақсы. Отлично. Ну, тогда мы начнем нашу утреннюю беседу с вами. Расскажите, пожалуйста, вы в первый раз участвуете в конкурсе Мисс Уральск? Мисс Уральск-та бірінші рет, бірақ оған дейін Мисс Ақтөбе байқауына қатысқанмын. 2016 жылы өзім Ақтөбенікімін. 2016-та Мисс Ақтөбеге қатысып, Мисс Есей номинациясын жеңіп алдым. Биыл 2019 жылы Мисс Уральск байқауына қатысып, Күміс көмей номинациясын жеңіп алдым. Отлично. Это получается вы сами с города Актубе, а здесь, наверное, учитесь, да? Yeah. Раз приняли участие в Мисс Уральск. Ал осындай конкурстарға қатысу қиын ба? Қандай талаптар керек, қандай қасиеттер керек? Ондай қиын деп айта алмаймын. Ең бірінші өзіңе сену керек, батылдық керек. Өзіңнің мықты екеніңе сенсең, өзіңнің сұлулығыңа сенсең, кастингке барып қатысып беруге болады. Яғни кез келген нәзік жанды аруларымызға қатысып беруге болады. Барлығының қолынан келеді. Ну, расскажите, здесь, наверное, нам будет более девчатам интересно, как вообще проходила сама подготовка к конкурсу? Дайындық екі айдың үстінде болды, көптеген қиындықтар енді болды. Бірақ ол қиындықтарды жеңдік. Күн сайын
күнделікті дайындықтар болды. Кешкі 6-дан 7-ге дейін, 8-ге дейін күнделікті әртүрлі бақытта дайындықтар болды. Актерлік жағынан болды, хореография, дефиле. Әртүрлі өзіміздің мұғалімдеріміз бізді дайындады. Бір күн фотосессия, бір күн видеосъемка. Негізі уақыт жағынан кішкене қиындау болды, бірақ өте қиын болған жоқ. Қыздармен тез тіл табысып кеттік. Өте қызықты болды, бізге үлкен тәжірибе болды қатысу. Бірінші орында көптеген достар таптық, қыздармен араласып кеттік. Өте жақсы болды. Вам понравилась подготовка, да? Ал кастингке қанша адам қатысты? Кастинг екі бөлімнен тұрды. Ол бірінші желтоқсан айында болды, одан кейін қаңтарда болды. Мен екінші кастингке бардым. Бірінші кастингте шамамен 40-тың үстінде болған сияқты. Екінші кастингте білмедім, бірақ көптеген қыздар келді. Соның ішінен 20 қызды таңдап алды кастингтен. Мадина, расскажите вообще о самом конкурсе. Мисс Уральс, как он проходил? Конкурс өте жоғары деңгейде болды. Осы Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрында болды. Ол конкурс көптеген этаптардан тұрды. Яғни онда хореография болды. Қыздар общий танец істеді ғой. Қыздар ортақ биледік және дефиле осы Мариям ханым сауда үйінің ұсынған осы коллекцияларымен Жұлдыз Казиеваның өзінің қызының коллекциясын халыққа ұсынып, халыққа көрсеттік. Және таланттар байқауы болды. Ол байқау бөлек болды. Ол қайырымдылық ретінде болды бізде осы Орал қаласындағы Умка деген осы жануарлардың приюты бар ғой. Соған біз қайырымдылық ретінде осы мисс талант ретінде деп бөлек концерт ұйымдастырдық та, содан түскен қаражатты біз осы приютқа берген болатынбыз. Ал енді біздің телекөрермендерімізге өзіңіз туралы қысқаша айтып кетсеңіз. Мен осы кішкентайымнан өлең айтамын, билеймін, өнерге өте жақынмын. Отбасымда анам өлең айтады, бірақ енді өнер адамы емес. Мен сол анам өнер адам болмағандықтан сол анамның арманы орындайын деп өнер жолына келдім. Қазіргі таңда 3-ші курста вокалдық өнер мамандығында оқимын, яғни өлең айтамын. Кішкентайымнан осы байқауға қатысардың ең бірінші ол қадамы, мен 5 жасымда болды деп ойлаймын. 2003 жылы өзім 5 жасымда ауданда мисс бүлдіршін деген байқауға қатысып, мен сондан жеңімпаз болған болатынмын. Осы кішкентайымнан өлең айтамын, билеймін. Қазіргі таңда осы облыстық деңгейде де концерттерге шығамыз, осы университетте де концертке шығамыз. Яғни сіз кішкентай кезіңізден бастап конкурстарға қатысып жүрсіз. Мадина, ну скажите, вот сейчас сложился такой стереотип, что девушка, женщина должна быть размерами 90-60-90, да? Во всех конкурсах красоты действительно должна быть там длинноногая девушка, высокая, там красивая и так далее. Вы у нас сейчас такая маленькая, хрупкая. У нас, значит, есть деления какие-то при кастинге. Значит, от какого-то роста, да, вот от какого-то примерно, не от 170 уже можно участвовать. Да. А скольки уже? 168-ден бастауға болады. Менің бойым сол 168. Менен де онда ұзын қыздар болды, менен де арық қыздар болды. Мен стандарт шығармын, 168 ол сама кішкентай болдым араларында, бірақ менен де ұзын, менен де арық, өте арық қыздар болды бұнда. Да? Значит, мне можно будет поучаствовать, да? Можно будет. Я прохожу кастинг. Әрине, бірінші орын аласың деген ойдамын. Спасибо, Еркебулан. Мадина, ну вы поучаствовали в таком хорошем конкурсе. Я желаю, чтобы вы не останавливались, продолжали далее. У вас все данные есть, поэтому стремитесь только вперед, чтобы на следующий год вы были мисс Уральск и представляли уже наш Казахстан. Я мен Асиямен қосылам. Алда үлкен-үлкен конкурстарға қатысып, үлкен-үлкен жетістіктерге жетіңіз. Рахмет, көп-көп. Ал енді біздің бағдарламаның бір керемет дәстүрі бар. Келген қонақ телекөрермендерімізге өзінің тілегін айтады. Көрермендерге тілегіңіз. Құрметті қазақ елі, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осындай бейбітшілік заманда өмір сүріп жатқанымызға мыңда бір шүкір етіп өмір сүріп жүре берейік. Ну, спасибо еще раз вам, Мадина. Желаем вам успехов и оставайтесь всегда такой красивой. Мінекей қонақпен сұхбат айдары да өтті, ал біз жалғастырамыз.
Да, Ирки Буланы, ты знаешь, что в аптекарском огороде пик цветения первоцветов, и у них стартовал весенний фестиваль под открытым небом. Я был саябак Петр Бернче Бермингжит, то есть алтынчырылы негізін қалаған ресейдегі ең ескі саябак болып табылады. Знаешь, Ирки Булан, мне теперь стало очень интересно, что же это за фестиваль под открытым небом? Какой же там все-таки сад и какие там первоцветы? Я сия келсем, ендеше біздің сүйікті телекөрермендерімізбен бірге тамашалайық. В аптекарском огороде пик цветения первоцветов. Здесь стартовал весенний фестиваль под открытым небом. Это старейший ботанический сад России, основанный Петром I в далеком 1706 году. С тех времен здесь, например, остались лиловые хохлатки и пронзительно-синие пролески. Но как опалить цветы, когда насекомые еще в зимней спячке? Ботаники прибегают к хитрости. В ход идет обычная кисточка для рисования. Мягким ворсом пыльцу методично переносят с цветка на цветок. Между тем, один из главных секретов разноцветения – не убирать прошлогоднюю листву. Зимой она укрывает почву от холода, благодаря чему в норках под землей живет местная популяция шмелей, опылителей и других полезных насекомых. Пока в еще совсем голом саду ярким облаком выделяется рододендрон таурский. Его ярко-розовый цвет распускается еще до появления листьев на ветках, из-за чего он становится частой жертвой браконьеров. Весенний фестиваль продлится до конца мая. Каждую неделю картина будет меняться. Распускаются все новые виды. Там вскоре зацветут сакура, абрикосы и десятки тысяч тюльпанов. Ирки Булан, я тебе сейчас задам такой вопрос. Я не знаю, может, ты уже где-то это слышал. Ты знаешь, что находится между Великобританией и Ирландией? Я менің білуімше, ол жерде Ұлыбританияға да және Ирландияға да тиесілі ауыл орналасқан. Да, все верно. Ну, знаешь, что это за село и где оно расположено, мне вот все-таки интересно. Ендеше біздің сүйікті телекөрермендерімізбен бірге тамашалайық. Я согласна, тогда смотрим следующий сюжет. Бұл елді мекенді бір халықтың өкілі мекендегенмен олар әр елдің азаматтары. Өйткені ауыл Ұлыбритания мен Ирландия шекарасының дәл үстінде орналасқан. Ауылдың бір шеті Беку, келесі беті Уайн деп аталады. Ортасынан Беку өзені бөліп ағып жатыр. Мұнда тұрғындар саны көп емес. Бекуде 500-ге жоқ, екінші ауылды 300-ге адам мекендейді. Ал екі түрлі мемлекетке тиесілі, екеніне қарамастан халық әрлі-бері қатынасып ағылып жатыр. Ауылдағы жалғыз ет дүкен ирландықтар жақта орналасқан, ал шаштараз шаруашылық дүкені Ұлыбританияға тиесілі аумақта. Петтиго ауылы дәл осы шекарада орналасқан. Бір беті Ұлыбритания, келесі бөлігі Ирландия. Екі елдің ортасын шағынғана арна бөліп тұр. Тұрғындар ауыл аралас, қой қоралас өмір сүреді. Елді мекенде небәрі 590 адам ғана тұрады. Грексит, яғни Ұлыбританияның Европалық одақ құрамынан шығуы аталған ауыл тұрғындарына қиындық туғызуы мүмкін. Егер Англия мен Брюссельдің келіссөздері сәтсіз аяқталса, мұнда кедендік бақылау орнатылады, ал мұндай жағдай ауыл тұрғындарының өмірін қиындатуы мүмкін. Дорогие телезрители, вот мы подошли к нашей самой приятной рубрике «Бейне Кутухтау». Если у вас есть свои поздравления и хотите передать пламенный привет своим родным, то обращайтесь к нам по номеру телефона 933-433, либо же к нам в офис город Уральск, улица Петровского, 103. Я құрметті телекөрермендер, жақын туыстарыңызды, достарыңдарыңызды құттықтап, бір қуандық қоюға ұмытпаңыздар. Да. Ну, Ирки Булан, на этом наша программа подошла к концу. Не хочется, конечно, прощаться с нашими дорогими телезрителями, но мы не говорим вам пока, а просто говорим до встречи в следующем эфире. Я құрметті телекөрермендер, осымен арайлы таң бағдарламасына берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен бірге болған Асия Мукашева. И Ирки Булан Нұрпейісов. Ну, а вы не переключайтесь, впереди много интересного. Спонсор программы – компания «Промебель». Мебель для вашего комфорта. Жүрек сезім жамылды арай.
Жарығысың жаным.